АқШ-тың солтүстік Каролина штатында 130-дан астам тасбақа Атлант мұхитындағы жылағыз Гольфстримге жіберілді. Қос мекенділер осыдан бірнеше күн бұрын суыққа тоңып, жағаға шығып қалған жерінен табылған еді. Тасбақаларды аймақтық табиғат қорын сақтау комиссиясының белсенділері тауып алып, біраз уақыт бойы жылы жерде ұстады. Оларды Гольфстримге жіберген комиссия мүшелеріне АқШ жағалау күзетінің қызметкерлері көмектескен. Әдетте судағы температура 10 градустан төмендеген кезде бауырмен жорғалаушылардың суықтан жүрек қағысы баяулап, дене қимылдауы қиындайды екен. Оның үстіне әлсіреп қалған тасбақалар жыртқыштарға жем болатын көрінеді.